Сирияның Түркиямен шекаралас орналасқан Кабани қаласы үшін қиян кескі ұрыс жалғасуда. Лаңкестік ұйым бұл шаһарды бірнеше күннің ішінде басып аламыз деп мәлімдеді. Ал радикалдарға қарсы соғысып жатқан күрдтер аймақтағы басқа отандастарын қорғанысқа көмектесуге шақырып жатыр. Сириядағы құқық қорғаушылардың айтуынша, апта аяғында лаңкестер қалаға 80 снаряд тастаған. Олар танктермен үздіксіз атқылауда. АҚШ бастаған халықаралық коалиция күштері содырлар бекінген жерлерге әуеден соққы жасап жатыр. Бірақ бұл экстремистердің шабуылына тойтарыс беруге жеткіліксіз. Кабанидегі соғыс қимылдары жергілікті халықтың шекара асып Түркияға ағылуына себеп болуда. Бүгінгі таңда босқындар саны 180 мың адамға жетіп қалды.